Өткен аптаның соңында облысқа жұмыс сапармен Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брикешев келді. Сапар барысында ол аймақтың экологиясына әсер ететін бірқатар кәсіпорындарда болып, ондағы проблемаларды көрді. Кейін жиынға қатысып, мәселелерді шешу жолдарын талқылады. Металлургиялық кешендер, жылу энергетикасы, мұнай-газ секторы, және тау-кен өнеркәсібі кәсіпорындары. Бұл ел экологиясын негізгі ластаушылар. Министрліктің деректеріне сәйкес, бүгінгі таңда еліміздің 10 өңірінде экологиялық ластанудың индексі жоғары. Солтүстік Қазақстан облысы бұл қатарға кірмесе де, өңірдегі экологиялық жағдай мәз емес. Қазіргі уақытта біздің өңірдегі ауаны негізгі ластаушылардың бірі ол Севкасэнерго акционерлік қауымдастығы. Как показал анализ фактически объемов выбросы. Жүргізілген талдау нәтижелеріне сәйкес, 2017 жылдан бастап 2020 жылға дейінгі кезенде Севказэнерго шығарындыларының нақты көлемі 35 мыңнан 40 мың тоннаға дейін өскен анықталды. Ал 2021 жылы өнім өндірудің азаюына байланысты бұл көрсеткіш 25 мың тоннаны құраған. Сондай-ақ компания экологияға зиян келтірмеу мақсатында бірқатар жобаларды іске асыруда. Мәселен, мамандар заманауи қондырғыларды сатып алған. Комитет төрағасы қатты және газ тәрізді заттарды тазартудың жаңа жүйесін енгізуді ұсынды. Бірақ Севказэнерго акционерлік қауымдастығының бас директоры бұл бастамамен келіспеді. Оның сөзінше бүгінгі таңда кәсіпорынның шығыны өте көп. Сол себепті озық технологияны қолдану әзірге мүмкін болмай тұр. Установка оборудования потребует высоких инвестиционных затрат. Жабдықтарды орнату жоғары инвестициялық шығындарды талап етеді және Петропавл жылу электр орталығында да сервистік қызмет көрсету реагенттеріне операциялық шығындардың айтарлықтай ұлғаюына әкеп соғады. Сол себепті бүгінгі күні бұл жүйені енгізу мүмкін емес. Еліміздің бірқатар өңірінде жылу орталықтарынан шыққан күл жол салуда және цемент өндірісінде қолданылып келеді. Біздің облыста мұндай жүйе қалыптаспаған. Осыған байланысты энергетиктерге жаңа күл үйіндісі қажет. Ал қазіргі қолданыстағы үйіндіні пайдалану 2026 жылы аяқталады. Бұл мәселе өз шешімін жақын арада таппаса, онда кәсіпорын толығымен жабылу мүмкін екенін атап өтті бас директор. АО «Севказэнерго» совместно с акиматом Петропавловской области. «Севказэнерго» акционерлік қауымы облыстық және қалалық әкімдікпен бірлесе отыра қазіргі таңда екі жер учаскесін қарастырып жатыр. Жалпы мұндай күл үйіндісінің құрылысы 14 миллиард теңгеге жуық қаржыны талап етеді. Егер де бұл жоба іске асырылса, тарифтердің көтерілуіне әкеп соғуы мүмкін. Сол себепті біздің кәсіпорын жаңа күл үйіндісін салғанша қазіргі таңда қолданылып отырған екінші учаскені кеңейтуді ұсынады. Эту тему мы тоже сегодня с вами поднимали. Бұл мәселе бұған дейін бірнеше рет көтерілді. Біздің тарапымыздан сіздерге қалдықтарды жол құрылысы, цемент өндірісіне қолдануға кеңес берілді. Алайда сіздер бұл бағытта өкінішке орай жұмыс істеген жоқсыздар. Сіздердің сөздеріңізді тыңдасам, қандай да бір шешім қабылдамас бұрын тұрғындарды жылусыз қалдырамыз деп отырсыздар. Бұл дұрыс емес. Кез келген мәселені шешуге болады. Бұл мәселеге қатысты Михаил Касачевтың алып қосары бар болып шықты. Жылу электр орталығы басшысының сөзінше, күл үйінділері жергілікті әкімдіктің қарамағында, сондықтан серіктестіктің оларға еш қатысы жоқ, және энергетиктер оларды басқара алмайды. Жиын барысында Қызылжарсу жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің облыс орталығы мен бүкіл өңірдің экологиясына әсері туралы сөз қозғалды. Мәселен, Петропавлда күн жылынысымен пайда болатын жағымсыз иіс. Бұл мәселені шешу үшін хлорелланы қолдану пилоттық жобасы енгізілді. Мамандардың сөзінше жоба өз нәтижесін берді. В случае, если действительно эта технология покажет положительный результат, я так думаю, что ее нужно будет потом тиражировать и на другие области. У нас вообще вопрос по косам, по республикам такой очень серьезный стоит. И если эта технология, она действительно будет работать, если будет хороший результат, то я думаю, что мы сможем ее рекомендовать для применения уже в других областях. Жиында қала көшелерінде қоқыс жәшіктерінің аздығы да айтылды. Салдарынан тұрғындар қоқысты отырған жерлерінде қалдырып кетуге мәжбүр. Бұл қаланың эстетикалық келбетін бұзып қана қоймай, сонымен қатар экологияға тікелей әсер етеді. Бұл мәселені шешу үшін жергілікті белсенділер бірыңғай стандарт жасап, қоқыс жәшіктерінің санын көбейтуді ұсынды. Майгүл Сейілбек, Илья Кудряков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.